Сәлем, достар! Сіз Стархан каналына қош келдіңдер. Мен бүгін слайм жасауға бардым. Нужно назвать свой коктейль. Так, есть мохито коктейль. Видели мохито коктейль? Да. Там спрайт, потом добавляется мята, всякая разная. Мен блестка салдым, стаканда әдемілеп жатырмын. Света, можно две Светы? Сколько хочешь. Украсить будет стразиками, либо наклеечками. Будем украшать? Я Мынандай наклейка жабыстырып жатырмын, стаканда әдемілеп жатырмын. Енді наклейка жабыстырып жатырмын. Мен София жабыстырдым. Кім София мультикті көрді, комментарий маған жазып кеттіңдер. Енді слайм жасауға кірістік. Мен розовый мен фиолетовый цветті жақсы көрем. Кім қандай цветтарды жақсы көреді, комментарияға жазыңдар. Мен стаканчикқа бірінші слайм қойдым. Это похоже, знаете, на что? Просто Мен слаймның екінші түрін жасап жатырмын. Дальше мешаем. Мешаем, конечно. Мынау баланың қарандаш человекқа паукқа ұқсайды. Енді менің қолыма слайм жабыстырып жатыр. Енді мен человек паукқа ұқсаймын. Кто скажет, где папа у нас? Кто с пеной? Мынау енді үшінші слой слаймнан, мен екіншісін салып қойдым. Міне, мен слайм коктейлім дайын. Бери одну. Добавляй. Так, открой, ага. Бәріне пока-пока. Біздің каналға оны подписаться ұмытпаңдар. Лайктарыңды обязательно басыңдар, комментарияларды да жазыңдар. Бәріне пока-пока.